мысалы жаңа Бишімбаевтың кейсін алсақ, білімді кісі, болашақпен оқыған деген сияқты, қаншама дипломы бар, әке шешесі де Бірақ білімді профессор. адамның бәрі мәдениетті бола бермейді ғой. Ол азаматтардың енді мен нақты баға бере алмаймын. TikTok желісінде көптеген нақты діни басқармаға еш қатысы жоқ азаматтар уағыз айтады. Зорлық зомбылықтың түрі бар. Жаңағы экономикалық, психологиялық, сексуалды дейді, психологиялық деген бар. Бұл жерде психологиялық қой жаңағындай. Не себепті осы адам бір жыл бойы осылай буллингке ұшыраған, ана қыспақтаған осыншама біршама уақытта. Бұл жерде қай жерден ағаттық кетті деп ойлайсыз? Өйткені ертең ол бізге не пайда береді? Білімді азаматтарды шығарамыз, бірақ ертең олар қылмыс жасайды. Жалпы заң мен тәртіп идеологиясы енгізілгеннен кейін қоғамға түсіндіріліп, осы бір ауқымды акция дейміз ба, мемлекеттік идеология дейміз ба, осы түсіндірме жұмыстары басталғаннан бері оң өзгерістер байқалады. Шынында да мына статистикалық деректер бар қолымда. 2025 жылы осы идеология енгізілгеннен бері Қазақстанда қылмыс саны 12,5 мыңға азайған екен. Жалпы қылмыстық құқық бұзушылықтар саны 8 мыңға төмендеген. Оның ішкі істер министрлігінің мәліметі бар. Кісі өлтіру, ауыр дене жарақаты, ұрлық, мал ұрлау, алаяқтық, тонау және қарақшылық сияқты қылмыстар да азайған дейді. Сонымен қатар жолдағы тәртіп ең өзекті мәселелердің бірі, ол да оң өзгерістер көрсетуде. Жалпы осы бір сұрағымыздың әлқиссасын осыдан бастасақ, идеологияма сіздің көзіңізше, сіздің көзқарасыңызша қаншалықты оң әсерін берді? Мына жерде статистика тұр ғой. Сізде бір кейстер бар ма мүмкін? Қаншалықты халықтың, тұрғындардың санасына ене бастады? Эфирге шақырғандарыңыз үшін рахмет. Жалпы мынандай кейс қылып айтайыншы. Дәл қасымыздағы көршіміз бар, алпауыт. Әлемнің екінші экономикасы деп айтады ғой. Сол ел Қытай мемлекеті. 1 миллиардтан аса халқы бар, экономикасы тұрақтанған. Солар заң мен тәртіпті ғасыр бойы келді ғой. Соны Енгізіп келе жатыр. Енгізіп, саналық тұрғыда да, мемлекеттік басқаруда енді соның нәтижесін көріп жатыр. Экономикасы дамыды да, халықтың әл-ауқаты артты. Бізде міне осыған мән беруіміз керек та. Ал бізде заң мен тәртіптің атауының өзі енгізілгені міне 2-3 жыл ғана болды. Президентіміз жолдауда айтты, содан бастап тиісті қаулы қабылдап, оның іс-шаралар жоспары қабылданғанына 2 жыл болды. Әрине, бұл жерде негізгі координатор прокуратура мен ішкі істер министрлігі, бірақ үйлестіруші болса да көптеген мемлекеттер атсалысып жатыр. Соның нәтижесін біз енді көріп жатырмыз. Оған бір кейс жаңағы сіздің келтірген цифраңыз. Бұл бір. Екіншіден, халықтың арасында енді көшеде жүріп бара жатсаңыз көресіз ғой, түрлі баннерлерде заң мен тәртіп тұр, роликтер өте жақсы жүріп жатыр. Бірақ сізге келіспейтін бір жағым бар, статистика тұрғысынан. Білмеймін қай жерден ішкі істердің ресми сайты ма екен. Бұл енді қылмыстық жағынан шығар, бірақ әкімшілік жазадан негізі әлі төмендемей тұр. Неліктен? Біріншіден, бұл ішкі істер министрлігінің енді жақсы жұмысқа кіріскендігі, яғни айыппұлдар көптеп сала бастағаны. Бұрын енді мүмкін әртүрлі жағдай болады, мүмкін паралық болуы мүмкін, мүмкін кешіре салу мүмкін. Қазір ондай жоқ, нақты салып жатыр. Сонымен қатар кезінде қалыпты болған нормалар бүгінде қылмыс болып табылады. Оған білесіз ғой, мысалы сталкинг деген, енді кибербуллинг деген бұрын ол жоқтығын. Қазір ол кәдімгі заң бұзушылық болып табылады. Соған сәйкес оның керісінше саны өсіп жатыр. Жаңағы заң бұзушылық деген өсіп жатыр. Бұл тұрғыда жаңағы біз енді бірінші кезекте баға берейік, жаңағы тиісті мекемелердің жақсы жұмыс істеп жатқаны. Бірақ енді біз дегенмен әлі де істейтін жұмыстар көп. Егер мынау Қытайдың жолымен жүретін болсақ, енді анықтадық қой, бізге бұл жол керек. Президент шегелеп айтты, жолдауда айтты. Қазір енді идеологиямен деп бүкіл жерде жақсы жобалар жасап жүріп жатыр ғой. Бірақ халықтың арасында бізде мынау ағартушылық сипаттағы жұмыстарды көбіне беруіміз керек. Өйткені азаматтардың бәрі заңгер емес қой. Заңды шын айтайын, мен халықтың 50%-дан астамы заңды білмейді десе мен қателеспеспін. Заңның нормасы емес, атауын да білмейді бізде. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексі, азаматтық кодекс, қылмыстық кодекс бар екенін де білмейді олар. Есту мүмкін бірнеде, ол қылмыс деген атақны нақты бізде ашып қарамайды. Сондықтан ағартушылықты бірге алып жүрміз. Өйткені ертең мынау заң мен тәртіп аясында бірінші қадамдары бұл айыппұл салып қылмыстық жаза
бері ғой азаматтар. Сондықтан ертең біз әрбір екінші жалғыз қазағым дейді ғой, соның біз түрмеде орын болмай қалуы мүмкін. Айыппұлдар көбейіп кетуі мүмкін. Сондықтан екі жұмысты да бірге алып жүру. Яғни заңды үстемдігін қамтамасыз етуде айыппұл саламыз, қылмыстық жаза береміз, бірақ дегенмен ағартушылықты да ұмытпауымыз керек. Мгм. Бұл жерде біздің тәй-тәй басып келе жатқан балаларымыз да бар. Олар ертең опық жеп қалуы мүмкін. Міне осы екі жұмысты бірге алып отырмыз. Былай қарасақ негізі нәтиже бар қазіргі Мгм. таңда. Жалпы осы заң мен тәртіп идеологемасының енгізілуі қаншалықты бізде қажет болды сіздің ойыңызша? Енді қажеттілігі түсінікті ғой, иә? Иә, Енді иә, жаңа айтып бастапқыда иә. кеттім уже. Бірақ қаншалықты біз осы екі үш жыл болды дедіңіз ғой өзіңіз, иә, енгізгеніне байланысты. Неге сол тұста біз енгіздік осы түсінікті, осы жұмыстарды? Бірінші президенттің сайлау алды бағдарламасы есіңізде ма? Қазір енді бір трендтік сөз ғой, әділетті Қазақстан Иә. деп келді. Қазір Конституцияның преамбуласына әділетті Қазақстан деген сөзді енгіздік. Мгм. Әділетті Қазақстан деген не? Ол бірінші кезекте заң, Мгм. заңның үстемдігі. Міне осы тұрғыда заң мен тәртіптің қажеттілігі енгізілді. Мм. Енді бастапқысы біз жаңа кейс ретінде Қытайды айттым ғой. Мгм. Экономиканың негізі тәртіпте жатыр. Бауыржан атамыздың айтқаны бар. Тәртіпке бағынған құл болмас Иә, дейді. иә. Сондықтан міне біз заңы көп елміз, заңы бар елміз, сапалы заңдарымыз бар. Бірақ тек қана сол заңға бағынуымыз керек. Міне осы қажеттіліктен біз өмірге заң мен тәртіпті әкелдік. Алдағы уақытта енді Мгм. алдағы 5 жылда осы тоқтамай жұмыс істесек, осы қажеттіліктерді біз нәтижесін көреміз деп ойлаймыз. Мгм. Жақсы, жаңа айтып қалдыңыз, статистикалық деректерде келіспеймін деген сияқты, иә. Бізде әкімшілік құқық бұзушылық өте көп. Соның ең бір резонансты болғаны, көптің талқыға түскені, халық біраз талқылады әлеуметтік желілерде. Кеше ғана осы оңтүстік Қазақстанда, оңтүстікте болған, Жетісайда болған. Жетісайда болды, Мгм. иә. Нақтырақ айтсақ, Жетісайда болды. Ағамыздың әншілері харам, әндері харам деген сөзі кең таралды. Оған құзырлы органдар да жауап берді. Сонымен қатар Ерлан Қарин мырза да өзінің жауабын жазды әлеуметтік желіде. Жалпы адам өз пікірін айтуға қай жерге дейін бір межесі болады сіздің ойыңызша? Біз енді зайырлы мемлекетте өмір сүреміз дейміз, демократиялы мемлекетте өмір сүреміз деген сияқты нелер да. Енді түсінікті, біздің жаңа конституциямызда дін мен мемлекет бір-бірімен байланыспайды, бөлек ұғым деген сияқты түсінік енді ол. Конституцияда бар. Иә, конституция бар ғой, жаңа ұғыммен енгізілді. Бірақ дегенмен адамның сөйлеу, өзінің ойын жеткізу межесі қай жерде тоқталады? Бізде конституцияда жаңағы нақты нормасын білемін, бірақ бірінші дін мемлекеттен бөлек деген бар. Мгм. Сонымен қатар заңның атауын ұмытып тұрмын, діни бірлестіктер туралы және діни наным сенім туралы заңда нақты нормалар бар. Мм. Мысалы уағыз, миссионерлік жұмыстар дейді ғой, негізі өзінің арнайы жерлері бар айтатын. Енді бұл жерде қараңыздар, бізде қазір 174 деген бап бар. Мгм. Бұл жерде діни, ұлтаралық Иә. араздықты тудыру деген сияқты. Бұл бап бұрыннан бері бар, бірақ соңғы 2-3 жылда өте жақсы қолға алынған бұл бап. Бұның бастапқы нормасында жаңа ұлтаралық бар ғой, сол бойынша көп азаматтар қазір енді өкінішке орай сотталып жатыр. Өйткені бұлар өзінің жаңағы өз ойым деген бар ғой, сөз Иә. деген бар, еркіндігі бар, бірақ құқық түсінігінде басқа азаматтың құқығы басталған кезде сіздің құқығыңыз шектеледі деген жалпы түсінік бар. Ол Мгм. бүкіл жерде, көне Римде да, Европада да бүкіл жерде ол қалыпты түсінік. Мгм. Азамат әрине бұны білмейді, менің ойым мен сөзім шексіз деп ойлайды. Мгм. Қате түсінік, сондықтан сіздің сөзіңіз біреудің ар намысынан аттамау керек та. Мгм. Ал бұл кейс енді мен өзім жазбамда көп айтып жүргем, фейсбук парақшамда өте көп жазам. Бізде мынау уағыз айтумен жалпы біреудің жаңа ар намысынан өтіп кету сөздері, мысалы діни сипаттағы уағыздарда көп болады. Ол азаматтардың енді мен нақты баға бере алмаймын. TikTok желісінде көптеген нақты діни басқармаға еш қатысы жоқ азаматтар уағыз айтады. Соны қарап отырсақ, негізі енді мен лингвистік сарапшы емеспін, бірақ дегенмен осы баптың бұзылуы бар деп ойлаймын. Неліктен? Өйткені бірінші кезекте олар зайырлы түсінікті
толық түсіне бермейді да. Біздің мемлекет нақты сол енді діни тек қана бір дінге айтпаймын, басқа бүкіл діндердегі негізі құжат бар ғой, бір жерде Құран, Библия болуы мүмкін. Енді соның барлық талабымен өмір сүру бізде мүмкін емес, ол болмау керек. Өйткені бізде ұлтты мемлекетпіз ғой, Мгм. көп конфессиялы ұлтпыз. Бір діннен артықшылығы жоқ. Сонда біздің азаматтар жаңағы бір діннің жалпы ұстаным мен талаптарын мемлекеттік деңгейге көтергісі келеді. Мгм. Ол жаңа азаматтың сөзі сол ғой, яғни бізде би билеуге болмайды, ән айтуға болмайды дегенді, ол өзінің ойы, бірақ жалпы ол басқа азаматтардың құқығын шектеп тұр ғой. Мгм. Бізде мысалы басқа ұлттың азаматтары ол би айтады, би билейді, ән айтады деген сияқты. Мгм. Біз олай шектейміз ғой. Ал жалпы қазақтың ұғымында ол би деген атам заманнан келе жатқан нәрсе ғой. Ән айту деген бар. Жалпы адамның психолог тұрғыда ол көңіл күйін көтеретін дүниелер ғой. Иә, Иә. ол ағамыздың сөзімен келісуге болатын шығар. Бізге ұят кейбір әндер бар. Иә, Мгм. жастардың айтатын. Боқауыз қосып, ол кеше кейс болды ғой, біраз стримерлер оның ішінде жаңа әдеп сөздер айтып ән қосқандарды біз ыстадық қой, ондай көп дүниелер. Мгм. Ол жағымен келісуге болады, бірақ бұл заңның басқа бабы ғой. Жаңа бұзақылық бар, хулиганство деген бар, Мгм. сонымен қарауға болады. Бірақ жаңа сіздің кейс ретінде айтқаныңыз бұл енді ағамыз ғана емес, одан да кейстер көп. Бұл жаңағы Ерлан Карим мырзаның көңіл бөліп жазғаннан кейін менің ойымша бүкіл жаңағы құқық органдары соған назар аударды да. Бірақ егер терең назар аудармасақ, қазіргі тикток желісінде ондай халықтың жалпы азаматтың басқа азаматтардың құқығын шектейтін ондай кейстер көп. Яғни сіз былай болмайды, сіз мектепке баруға болмайды, тіпті сондай сөздер болған. Мынау харам, анау бүкіл ұлттық құндылықтарымызды харам деп шыққан азаматтар бар. Білесіз Мгм. ғой, жаңағы Мгм. домбыраны, беташарды, Иә. жез шелпекті харам деген, ол менің құқығымды шектеу. Сондықтан алдағы уақытта жаңа тағы қайталайын, осындай айтатын азаматтар көп та, ондай видеоэфирлер көп. Ол көп бола беруі мүмкін. Сондықтан мынау ағартушылықты қолға алмасақ, ертең әттеген-ай деп болып қалуы Мгм. мүмкін. Қанша Мгм. ертең түрмелерде адам орын болмай қалуы мүмкін. Сондықтан ағартушылықты айтып отыруымыз керек. Енді жаңа ағамыздың кейсі, оғаннан кейін де біраз болды ғой, білесіз ғой, стримерлер Иә. тиктокта бірқатарын Ұстады. айыппұл салды, Мгм. жаңағындай мерзімге жапты деген сияқты болды ғой. Олардың барлығы ұқсас дүниелер. Яғни әлеуметтік желіде өзінің ана сөз еркіндігін шексіз деп ойлаған азаматтар ғой. Міне, біздің әлеуметтік желіде 174-ші бап бар, 274-ші бар, 131-ші бапты толық қамтамасыз етуіміз керек. Ол 131-ші бап бірінші кезекте ол азаматтарды бір-бірін кемсітуі. Мгм. Ол әлеуметтік желіде білесіз ғой, комментарияларда Иә. ондай көп. Азаматтардың жеке шекарасынан өтіп, жаңағыдай ар намысты айтатын сөздер көп. 174-ші бап жаңағы айтып кеткенім, бұл ұлтаралық, дінаралық жаңағыдай алауыздықты тудыртпау керек. Мгм. Сонымен қатар 274 деген ең ауыр қылмыстардың бірі, бұл жалған ақпарат тарату. Мгм. Кез келген жаңағындай сөз еркіндігі деп, біреу енді әзіл де салуы мүмкін, бірақ әзілдің арты ертең ол кейбір азаматтардың басқа қалай айтатын еді, рухани, оның экономика құлдырауына да әкелуі мүмкін ғой. Мгм. Мына осы негізгі баптарды жан-жақты түсіндіру керек деп ойлаймын. Ағартушылық жаққа көп көңіл бөліну керек дейсіз, иә? Әрине. Жалпы жаңа айттыңыз, әлеуметтік желіде өзінің жаңағы басқа жаққа бұрмалайтын сөздер айтатын уағызшылар да көп дедіңіз, иә? Мгм. Солардың есімдерін айта аласыз ба? Кімдер бар? Мен діни сарапшы емеспін, бірақ мен өз көзқарасынан ол Көзқарасыңыз бойынша. бірінші кезекте зайырлы қоғамның мемлекеттің принциптеріне қайшы сөздер Мгм. айтады. Ол жаңағы беташар, домбыра деген сияқты ұлттық құндылықтарды харам деп шығаруы. Харам деген енді дұрыс емес деген сөз ғой. Міне бірінші кезекте осындай азаматтар бар. Енді сіз талап қойып отырсыз, атауын айтпай ақ қояйын, бірақ ондай азаматтар бар. Өйткені білесіз, қазір 274 деген бап бар. Мен де мүмкін жалған ақпарат таратумен Таратып кетіп жүрдіңіз. қалатын шығармын, бірақ ондай тиктокта ерінбей қарасаңыздар, әсіресе мынау бізде дін комитетінің қарамағында өзі не бар, сараптамалық орталық бар. Неге сол азаматтар кіріп, солар баға берген дұрыс деп ойлаймын. Әрбір осындай, енді белсенді деген менде бір 10 шақты не бар, тикток әлеуметтік желіні тиімді белсенді пайдаланушы азаматтар бар. Барлығын айтпаймын, бірақ көбісінде
жаңағы ұлттық құндылыққа, зайырлық принциптерге қайшы келетін сөздерді айтатын азаматтар көп бар. Олар дәл білемін, олар муфтиятқа тіпті қатысы жоқ азаматтар Мм. деп ойлаймын. Еркін өздері былай енді мүмкін 5 уақыт намазын оқитын азаматтар шығар енді, бірақ нақты діни білімі жоқ азаматтар. Енді бір жарты ай, бір 2-3 ай медресеге барған шығар, менің ойымша нақты діни білімдері болған дұрыс шығар деп ойлаймын. Мгм. Жақсы. Енді менің бір түсінбейтін дүнием, жаңа өзіңіз стримерлер туралы айтып қалдыңыз ғой. Мгм. Жақында енді құзырлы органдар бірнешеуін ұстады, айыппұл салды. Мгм. Оңтүстік өңірде бірнеше жаңағындай атақты өздерінің жаңа аккаунттары көп танымал адамдарды ұстады, айыппұлдарын салды. Неге осындай өздері еңгезердей жігіт қыздар, иә, қыз жігіттер, жалпы былай қарап тұрсаң жоғары білімі де бар сияқты. Дегенмен бір жағынан қарасаң қолдаушылар да көп. Осы стримерлерді сағаттап отырып көріп Иә. отыратын адамдар бар. Оларға донат жіберетін адамдар бар. Мгм. Неге біздің халық осындайға жақын? Неге стримерлер осылай сағаттап отырады? Ол жеңіл ақша табудың жолын таңдағандар ма, немесе білмеймін, бір дамығысы келмей ма? А, Не себепті осылай болып тұр деп ойлайсыз, біздің жағдай? Өйткені өзім де, мен енді тикток желісіне кірем, осы медиа саласында жүргеннен кейін трендтерді бақылап отырамыз. Бізге каждый 2 видео стримердің видеосы шығады. Оның ішінде балағауыз айтады, біреу жамандап атады, біреу даттап атады деген сияқты дүниелер да. Неге біз осыған жақын болып кеттік? Бұл бірінші Дегенмен кезекте. кешірім сұраймын, иә, заң мен тәртіптің идеологиямыз бар, иә, ауқымды жобамыз бар, ағартушылық жұмыстар жүргізіп жатыр, билбордтарда таналып тұр, түрлі роликтар бар шектеу туралы, оның заңдық последствия дейміз ғой, соның дүниелерінің барлығы көрсетіледі, нақ бүге шүгесіне дейін. Себеп? Жоқ, бірінші кезекте заң мен тәртіп аясында көптеген дүниелер жасалып жатыр ғой, Мгм. ақпараттық. Иә. Бірақ олардың барлығы кейде қолжетімсіз болып Мгм. жатыр. Мен сарапшы ретінде кейде қараймын, сондай көптеген жобалар жасалынып жатыр, бірақ көп мынау қаралымға түсе бермейді. Бірінші кезекте бұл азаматтардың сыни ойлауының төмендігі және ақпарат алу мәдениеттілігінің төмендігі. Сіз жаңағы енді медиа сарапшысы ғой, кейде Мгм. қарап отырсыз трендтерді. Біз енді жалпы қоғамның бет алысын қараймыз да. Сонда қарап отырсақ, бізде мынандай кейс бар. Қарамы көп, оқырманы көп азаматтардың қазақ тілді аудиторияда Мгм. негізі қажетсіз ақпаратты беріп жатқан контенттер Мгм. көбісі. Енді оның арасында жаңағы арзан күлкі дейді ғой, жаңағы пранк жасайды, бір жайдарман ойнап атады, сондайлар. Енді қаншалықты мен енді ол кісілердің жұмысын жоққа шығарғым келмейді, бірақ жалпы рухани материалдық өсімде ол түк пайдасы жоқ деп ойлаймын, осы азаматтардың өнімі. Сосын жастар көбінесе отырады да арзан, тез жаңағы қаражат алғысы келеді. Білесіз ғой, тиктокта өзі қаражат беріледі, қаралымға, анау жаңағы неше түрлі жіберіп отырады ғой сыйлықтар, оның барлығына ақша жатыр. Енді бұл жерде қаржылық мәдениеттілігінің төмендігі ғой жастардың. Мен кейде ойлаймын, не үшін беріп жатады да қаражатты? Иә, ол азамат жақсы бір құқықтық ағартушылық жұмыс жасап отырса, жақсы рухани бір азық беріп отырса, мен беруге болатын еді да, өйткені азаматтың еңбегі деп. Бірақ азаматтар жаңағы арзан күлкіге отырып, тіпті бір-бірін келемеждеп, боғауыз сөз үшін де жаңағы беріп отырады. Бұл жалпы қазіргі бір енді деградация деп айтпай ақ қояйыншы енді. Жалпы халыққа тиіп кететін шығар, бірақ дегенмен ұлттың бір сапасыздануының көрінісі деп ойлаймын. Қазіргі таңда мынау жерлерде ішкі саясат деген басқармалар бар. Мысалы, алысқа бармайық, Астана қаласында ішкі саясатта өте осы бағытта көптеген жұмыс жасап жатыр. Мысалы, біз әріптестікпен ол кісі ішкі саясатпен бірлесіп былтыр үлкен жұмыс жасадық, жоба. Мысалы, әділет мектебі деген бір жоба жасалды, пилоттық. Бір мектептің төңірегінде, бірақ соның аясында біз жастарға, мектеп оқушыларына кибербуллингті кәдімгі қадаммен түсіндірдік та. Мысалы, бір мектепте біз кибербуллингтің мынау Астана қаласында 97-ші мектептегі бар, балалардың өзін сот процесіне қатыстырдық. Балалар өздері сот болды, өздері прокурор болды, өздері айыптаушы болды, өзі жаңағы құқық бұзушы болды деген сияқты. Сол кезде кибербуллингтің рөлін ойнаттық та балаларға. Яғни балалар бір балаға жаман сөз айтады, қалған класстас сыныптастары лүпіл басады, кейін ана бала жаңағындай мектептен шығамын деп суицидқа барғысы келеді деген сияқты сондай қадам жасайды да. Сол роликті біз әлеуметтік желіге салған кезде 5 миллионға жуық қаралым болды ғой. Яғни біз осы өнім жаңа кейде өтпей жатады ғой, бірақ осы өнімді таралуына біз үлкен күш салдық та.
Өйткені осы арқылы бізде жаңа біз сарапшы ретінде қарадық қой, миллионнан аса оқырманы бар жаңағы блогерлер кіріп пікір жазып кеткен да. Яғни олар көп азаматтар осындай әкімшілік құқық бұзушылықтағы 127-2 деген бап бар, кибербуллинг. Сондай бап бар екенін білмеген ғой көбісі. Яғни олар уже шегіне бастады. Мынандай бап бар екен ғой, егер мен әлеуметтік желіде отырып біреуді келеміз десем, боғауыз айтсам, яғни маған айыппұл салынады деген сияқты. Біз соны ойнаттық, соны көрсеттік, негізгі мақсатымызға ақпараттандыру арқылы жеткіздік. Өйткені ол бап, жаңағы сіз айттыңыз ғой, мысалы қылмыс азайып жатыр дейміз ғой. Керісінше қылмыс осы бағытта көбейіп жатыр. Сталкинг, кибербуллингпен көбейіп жатыр. Өйткені азаматтар білмейді бұны. Ал біле білсек, кибербуллингте мысалы ол кәмелет жасқа толмаған баланың жаңағы жаза жаңағы құқық бұзушылық болса, мысалы біреуді келеміз десе, скрин алады да басқа ата-ана жаңағы сотқа береді. Ол жерде бірінші кезекте ескерту жоқ, ол жерде 10 МРП айыппұл салынады. Ол қазіргі таңда айлық есептік көрсеткіш бойынша 43 мың теңге. Енді ол да аз ақша емес қой. Ал бір жылда екінші рет қайталанса, тағы 2 еселенеді. Одан кейін тағы да мүмкін қатты кетіп жатса, бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Көрдіңіз ба? Міне осындай өнімдерді біз қарапайым неде жаңағыдай көп ақпараттандыруымыз керек. Мен ойымша қазіргі таңда мынандай қадамдар жасауымыз керек. Жаңағы ішкі істер министрлігі енді қолға алып стримерлерді айыппұл салып жатыр ғой. Осы ақпараттық, осы науқанды біз әлі тоқтатпауымыз керек. Оны айыппұлын салып және көрсетуіміз керек. Және мектептердің қазір білесіз, 8-ші сыныпта заң мен тәртіп пәні енгізейін деп жатыр. Пән ба, курс па сондай болып жатыр. Осы кезекте, бірінші кезекте біз өмірде жастар арасында көп бұзылатын құқық бұзушылықтар бар ғой. Жаңағы бұзақылық бар, ұрлық бар, жаңағы буллинг бар. Осыларды көп ақпараттандыруымыз керек. Және әлеуметтік желіде мынау танымал блогерлер тарту арқылы осыны жақсы әдемі роликтерді беруіміз керек. Кейс ретінде. Біз осылай ғана ауыздықтай аламыз. Ал былай жаңалықтарын айтып кеп семинар оқып кету кейде ол нәтиже бере бермейді. Міне сондықтан жаңағындай сапасыз өнімдерді азайтып, керісінше мына жағына күш салуымыз керек. Бір жағынан жаңа өзіңіз айтпақшы, семинарлар олар жастарға іш пыстырарлық дүние ғой, былайша айтқанда. Ол семинарды дұрыс өткізе алмайды көп азаматтар. Өткізу форматында мүмкін қарау керек шығар. Бір жағынан жаңа сіз айттыңыз, мүмкін жаңа ағартушылық түсіндірме жұмыстарының барлығын жай ақпарат емес, мүмкін мысалмен жеткізу керек шығар. Сіздердің мысалыңызда, қарапайым креативті жолмен түсіндіру керек шығар. Жақсы, тағы бір сұрағымыз, мына бір видео түсті әлеуметтік желіде көзіме. Жалпы қоғамдық көлікте бір жігіт телефонмен айғайласып сөйлесіп жатты. Жаңа үлкен кісілер қой дегенге қарап, жаңа менің өзім телефоным, өзім білем қалай сөйлессем де, өзім қожа, өзім би демекші. Сөйтіп айтады. Жалпы заң бұзушылықпен, енді ол жерде ол кісіге ештеңе айта алмайсың ғой, барып заң төңірегінде бір айыппұл сала алмайсың. Енді өзің телефоны былайша айтқанда өзі сөйлесіп жатыр, бірақ енді дауысын көтеріп, жаңа айналасындағы адамдарға кедергі жасап отқан шығар, бәлкім. Жалпы заң бұзушылық пен қоғамдық тәртіп бұзушылық дегеннің бір ара-жігін ажыратып алайықшы. Қоғамдық тәртіпті бұзу деген, оның соңы неге алып келеді? Жоқ, қоғамдық орын деген түсінік бар да, общественное место дейді. Мына бірінші сіздің кейсіңізге жауап берсем, жалпы көлікте жаңа телефондарды қолдануға көлік жүргізушісіне болмайды. Ол айыппұл бар. Мен сізге айтайын, өзім көп сол нені шектеп отырам, азаматтарға айтып отырам, бірақ ішкі мәдениеттің төмендігінен жаңағындай жауаптар қайтатын бар. Бұл менің көлігім, менің телефоным, ештеңе болмайды деген сияқты бар. Бірақ бірінші кезекте заң бар, заң үстемдігі бар. Мен енді бір не болсын, мысал ретінде болсын, мысалы мен суретке түсіремін да азаматтың жаңағы өтініш, жаңағы МВД-ның 102-ның өз несі бар, егу қосымшасына, соны жібере саламын мен. Кейде дауласпаймын азаматтармен. Бір рет тиісін да айыппұл деген сияқты. Мен жіберемін. Екінші жаңағы Яндекс қосымшасы несі бар, сол жазып жібереміз. Пікір жазып жібересіз. Пікір жазып жіберемін, телефон қолданды деген сияқты. Ол азаматтар кейде түсіне береді. Кейбір азаматтарға түсіндіресің, заңгермін, осындай ол болмайды деген сияқты. Кейбіреу түсінеді, деп келіседі, бірақ дегенмен қазақтың ұғымында мәдениет деген жоғары тұрады да. Сен жан-жағын азаматтардың құрметтеуің керексің. Көп азаматтар мысалы тек қана таксиде емес, қазір автобустарда
білмеймін, сіз автобуспен жүресіз бе? Мен автобуспен жүріп, сол жүреміз, кезде қарап отырамын. ЛРТ-мен жүреміз. Автобуста отырып, жаңа қатты дауыстап сөйлесіп отырады да. Бұл жалпы мәдениет тұрғысынан дұрыс емес. Бізде сондай енді аялдамада айтады ғой көбінесе, ондай неде автобустарда қатты болмайды Мгм. сөйлесуге. Басқа азаматтардың жаңағыдай Иә. көңіл күйіне жалпы, мысалы біреу шаршап келе жатқан шығар деген сияқты. А көлікте жалпы телефонды болмайды ол. Енді бізде мынау қоғамдық орын деген бар, орысша общественное места дейді. Енді ол жалпы азаматтардың көп шоғырланған жерлерді айтады ғой. Мгм. Сол жерде тек қана мынау қатты дауыстап сөйлеу ғана емес, көптеген шектеулер бар ол жерде. Мысалы жаңағыдай қалай айтатын еді, қарапайым дүниелер ғой. Мысалы келдің ба, сен түшкіріп қалдың ба, аузын жауын керексің сияқты, келген жерде түкіре салмауың керек деген сияқты. Жалпы мынау Қытай мен Сингапур деген, жалпы Сингапурда мен өзім болған жоқпын, бірақ Тамаша мемлекет. мысалдар көп. Бұл мысал мемлекеттің әлемдегі мынау ішкі өніммен, басқа көрсеткіштермен алда тұрған орында, Иә. бірақ қатаң талаптар бар да. Вот Сингапурде қарапайым кезінде естиді тұғымыз, көшеде жүріп жаңағыдай бір жерде кішкентай қоқыс тастап түкіре салудың өзіне сен үлкен айыппұл алатынсың. Міне біз осы қадамдармен келе жатырмыз да. Ол ойлап тапқан дүние емес, бір Мгм. дамыған мемлекеттің Мгм. жолда осыған түсінуіміз керек. Міне ерінбей қараңызшы, мынау жалпы адамның даму индексіне байланысты мемлекеттің бар ғой, дамыған мемлекеттер бар да. Ол Скандинавия мемлекеттері мен мынау жаңағы Сингапур сияқты бірқатар мемлекеттер бар. Солардың заңдары қатаң да, Мгм. және ол заң жұмыс істейді. Мгм. А бізді қазіргі таңда мына тек қана мемлекеттік орган емес, халық болып осы бағытта жұмыс істеуіміз керек. Енді айтуы мүмкін там, білмеймін енді қазақша қалай айтады, орысша кейде стукачество дейді да осындай нәрсені. Қазақша мынандай қалай айтады еді ондайды. Бір сөз бар сондай, жаман сөз енді сол. Бірақ ода тұрған ештеңе жоқ. Өйткені халық та уже кірісу керек та бұған. Жеткізу керек, айту керек. Мысалы біздің үйлерде мынандай мәдениет бар, қоқысты тастап кетуі мүмкін. Мгм. Жаңағы қоқыс жәшігіне жеткізбей тастауы Иә. мүмкін. Енді біз қалай тәрбиелейміз? Егер ескертуге, басқа ақпараттық жаңа компанияға адамдар тәрбиеленбей жатса, тек қана айыппұлмен ғана тәрбиелейміз, басқа жол жоқ қазіргі таңда деп ойлаймын. Мысалы жаңа қоқыс туралы есіме түсіп отыр. Біз жұмыс бабымен өңірлерге барамыз. Сол кезде әкімдіктермен сұхбаттасамыз, сөйлесеміз. Сол кезде жаңа қоқыс жәшігі тұратын жерлерді айтады. Мгм. Жетпей жатып лақтыра салады, Мгм. немесе есігінің алдына келіп қоя салады. Мгм. Кешкі уақытта, түнде ешкім жоқ кезде деген сияқты да. Жалпы адамның, азаматтың тек полициядан қорқып қана қоқыс жәшігіне жеткізіп тастауы, немесе темекі шегіп тұрып оны жаңағы урнаға Иә, иә. тастауы деген сияқты дүниелер қаншалықты дұрыс дейсіз? Тек полициядан қорыққаннан жалпы азаматтық мәдениет қай жерден басталады? Өткенде бір таныс адаммен бірге, енді ол басқа өңірден келді да, кішкентай. Ол өңірді мен жаман деп айтпаймын, бірақ келіп тұрды да, жаңағыдай аялдамада бірге тұрмыз, темекі тартты да, автомат түрде тастай салды жерге. Мен айтамын, бұл болмайды деймін да. Бірінші кезекте бұл айыппұл, кәдімгі айыппұл бұл жерде. Екіншіден мәдениет. Астананың өзінде. Мәдениет бұл сен үйіңді таза ұстайсың ғой. Иә. Иә, шашпайды енді. Есі түзу адам үйін шашпайды. Сол сияқты сен далаңда үйіне қара. Бұл экожүйе ғой. Біз табиғатты аяламасақ, Алла тағала беріп тұр ғой осы табиғатты бізге, жерді. Біз адами қасиетімізден Мгм. арыламыз ғой. Адамның малдан айырмашылығы неде? Жануардан. Бұл саналы түрде ойлана аламыз ғой, саналы. Мгм. Бізде сана міне осы деңгейде тұр ғой. Тастай салу деген сияқты. Айыппұлдан, полициядан қорқу ол дұрыс, ол әлемдік тренд, бірақ ішкі мәдениет деген бар. Иә. Мен өткенде мынау Астананы айналып жүгіремін да, Мгм. сол кезде бір жерден үлкен қоқысты көрдім кәдімгідей. Мгм. Мынау президентіміз бұрын енді елбасымыз салып кеткен не бар ғой, мынау орман бар ғой, Мгм. сол орманның қасына төгіп кеткен ғой. Жасыл желек, иә? Иә, жасыл желекке кәдімгі төгіп кеткен үлкен қоқыс. Неге төгеді? Өйткені олар полигонға барып ақша төлейді ғой. Алысқа апармай келіп түнде төгіп кеткен ғой. Жанармайын құяды деген сияқты. Оны 400, қателеспен 400 МР айыппұл екен жаңағы. Айлық есептік көрсеткіш дегенде 400 деген ол үлкен қаражат. Сол штрафты салуға болады да аналарға. Бірақ түнге барып төгіп кеткен, ешкім білмейді деп. Бейнебақылау камерасы да жоқ ол жерде. Камера жоқ. Сөйтіп мен оны видеоға салдым да, фейсбугыма жарияладым. 2 күн өткеннен кейін маған Нұра ауданының жаңа аппарат басшысы, рахмет айтамын, өзі хабарласты, фейсбукқа көрдік деді.
барды да келесі күні жаңағы қоқыстың бәрін жинап алып кеткен. Заң мен тәртіп осылай. Жеткіздік, дер кезінде айтып отырмыз. Неге? Өйткені мына қоқыс экожүйені жояды. Ол қоқыстың барлығы жаңағы жасыл желекке ұшып жатыр да. Иә. Ол жерде білесіз ғой, қаншама құстарды біз жібердік ол жерде. Сирек кездесетін құстар бар, бұл жерде жан жануарлар бар. Олар ертең жейді, ол өледі деген сияқты. Біз осы экожүйені бұзамыз. Сондықтан біз мынау мәдениет бағытына, ол айыппұл салу ол жүріп жатыр ғой. Ішкі істер министрлігі өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Бірақ ішкі мәдениетті қалыптастыруымыз керек. Ол үшін мектеп болсын, жаңағы ақпарат көздері, сіздер бар, біздер бар, ақпаратты беріп отырмыз. Бірақ өзімізді анау кейде дастархан басына басқа болсын, ерінбей заң мен тәртіптің қағидасын көп ақпараттандырып отыру керек шығар деп ойлаймын. Кеше ақсақалымыз уағыз айтса, біз енді неліктен жаңа той томалақ болсын бір жерде айтып отыруымыз керек шығар Баптарды деп айтып ойлаймыз. отыру керек қой. Бұл айту керек ода тұрыңыз. Мысалы, кейбір азаматтар ана жерде отырып, жаман сөз айтып отырса, отырып айту керек. Міне осындай бап бар, қарағым, осындай сәл сөзді тыю керек, мәдениетке қарау керек деген сияқты. Қажеттілік бұл. Енді жалпы менің таныстарым арасында да бар. Жаңа айтпақшы, полициядан қорыққанынан ремень тағады, Иә, полициядан қорыққанынан жаңа телефондарын қойып қояды деген сияқты. Бұл негізі дұрыс емес қағида деп ойлаймын. Сіз айтасыз, жаңа айтып жатсыз ғой, әлемдік тәжірибеде бар, қорқу дұрыс деп полициядан. Бірақ жалпы азаматтық позиция, азаматтық мәдениет деген дүние бар ғой. Содан басталу керек деп ойлаймын. Ол әрине, мен қорқудан емес. екеуін де Иә, айттым. Жоқ, иә. екеуі де бірге Мгм. жүреді да, и Мгм. жүру керек ол. Мгм. Бірақ дегенмен ішкі мәдениет болып Иә, бірінші ішкі болу мәдениет керек. Жалпы былай ғой, мынау дінде болсын, жалпы қазақтың ұғымында мынау экомәдениет сақтауда қазақтың өте жақсы Мгм. сөздері, ұстанымдары Иә. көп. Жаман болады, ұят болады, обал болады деген сөздер міне осы заңдық нормалар ғой, былай айтқан кезде. Жақсы, тағы бір мынандай бір тақырыпты қаузағым келіп тұр. Мынандай дүние бар. Енді қазір кездесе ма, кездеспей ма білмеймін. Бірақ мысалы соңға барамыз, бір банкке барамыз, белгілі бір операция жүргізу үшін, иә. Сондай кезде таныс тамырларды салып, очередьтен айналып өтіп, 5 минут қана ғой, өтіп кетейінші деген сияқты нелер кездесу мүмкін енді. Больницада да көріп жатамыз кей кезде, иә. Бұл да бір қоғамдық тәртіптің бұзылуы ма, сіздің ойыңызша? Былай, біздің мемлекет, біздің ұлтқа ғана айтпайық, ол бір адам баласына бір тән нәрселер ғой кейде. Қулық деген бар, әртүрлі бар. Мысалы, мынандай фильм бар, көрдіңіз ба? Бір қосып бір деген фильм бар, орысша 1+1 1+, дейді. иә, білеміз. Иә, сол жерде бір мынандай көрініс бар, Мгм. екі азаматтың табысуы. Анау, білесіз ғой, анау басқа Африкадан келген азамат жұмысқа тұру үшін Қараушысы болып тұрады ғой. әлеуметтік жаңағы пособие дейді ғой, Иә. көмек алу үшін мемлекеттен сізді жұмысқа тұру үшін жіберген мекемеден, 3 мекемеден жұмысқа алмаймыз деген құжат алып келу керек та, отказ дейді оны. Сонымен анау келеді да, маған қарсы не қағаз жазып бер дейді ғой. Жаңағы миллиардер келеді да, жұмысқа алмаймын дегенді жазып бер дейді. Көрдіңіз ғой? Айналып өту да, заңнан айналып өтіп. Ол тек бізге ғана емес, дамыған Францияда бар нәрсе. Ол бар дүние сондай. Өйткені оларда әлеуметтік көмек жақсы төленеді да, пособие. Ол бізде де төленеді. Кейде біздің азаматтар айыс болу үшін айналып өтеді ғой көп нәрсе. Міне сондай нәрсе бар. Бұл жерде ішкі мәдениет қой адам. Сен сол көмектерді, жаңағы сіз айтқан кезекте мүмкін мүгедек тұрған шығар ол жерде. Мүгедек тұрған шығар. Сен дені сау, тез айналып өткің келеді да. Міне осындай нәрсені кейде салыстыра білу керек та. Қазіргі таңда біз мынау Астана қаласының ішкі саясат басқармасымен өте үлкен көп заң мен тәртіпте көп бағытта осы жобалар басталып жатырмыз қазір. Осының аясында біз ақпараттық науқан жасағымыз келіп жатыр да. Сіздің жаңағы бүкіл айтып өткен ақпараттық науқанда заң мен тәртіп бар, жаңағы кейстер көрсетіп, және де осы кішігірім кейстер бар ғой, мысалы бізде мынандай болады, Астана дейміз да, бірақ мәдениеттер бар. Аялдамада автобусқа кіретін кезде іштен шығып бара жатқан азаматты өткізбей төтелеп кіріп кетіп бара жатады да. Мұны кішігірім осындай мәдениетті дамытуымыз керек та. Енді қазір анау ЛРТ ашылды ғой. Эскалатордың өзінде да жаңағындай мінеміз ғой эскалаторға. Соның ортасынан енді тұрып алады ғой оң азаматтар. жағында тұру керек деген Бірақ сияқты әдемі әлемдік Иә. мәдениетте оң жақта тұру. Кішігірім осындай қағидалар ғой, осыдан бастауымыз керек деп ойлаймын. Бізде енді ол жұмыстар жүріп жатыр. Бірақ біздің мақсатымыз осыны жүйелі және кең көрсетуіміз керек азаматтарға.
дұрыс айтасыз. Жаңа өзіңіз айтқан, мен айтқан кейстардың барлығы осы әлеуметтік желі дамымай тұрып болған ғой. Мгм. Қазір енді әлеуметтік желінің арқасында таралып осындай дүниелерге алып келіп жатыр. Тағы бір дүние туралы сөйлескім келіп тұр. Шымкенттегі қарындасымыз, Нұрай қарындасымыздың, буллингтің арқасында, жаңағы қыспақтағанның арқасында 77 рет пышақ сұғылған ғой Мгм. ол қызға. Бұл жерде қараңыз, енді бөліп жарғанға да болмайды, ол да дұрыс емес. Бірақ мысалы оңтүстік өңірде біз енді дұрыс емес ақпарат, дезинформация, енді расталмаған ақпарат болғаннан кейін айтқым келіп тұрған жоқ. Бірақ енді коррупцияның, таныс тамырдың бар болғанның арқасында ма, білмеймін, ненің септігі тиеді бұл жерде. Не себепті осы адам бір жыл бойы осылай буллингке ұшыраған, ана қыз қыспақтаған осыншама біршама уақытта. Бұл жерде қай жерден ағаттық кетті деп ойлайсыз? Енді біздің тақырыбымыз заң мен тәртіп қой, жалпы Иә, құқықтық иә, ағартушылық болған соң азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау бағытындағы подкаст қой. иә. Оны әр нәрсенің бір себебін қарауымыз керек та. Мгм. Енді қате болар шығар, тек қана бір өңірге Иә, байланыстырса. соны айтып тұрмын. Иә. мен расталмағаннан кейін айтқым Иә. келмей тұр да, енді мына Бірақ өңір, мына дегенмен өңір деп. мен осыдан бір 2 жыл бұрын сол өңірде 4 ай тұрып бір әлеуметтік зерттеулер жасадық. Мгм, Сондықтан зерттеуші ретінде мені сүйенетін дүниелерім бар. мгм, Ол әр өңірдің бір сол өңірге тән ұстанымдар болады, мгм. мәдениеттер қалыптасқан. Енді зорлық зомбылық науқаны жақсы алдын алуда жұмыстар жүріп жатыр ғой. Бірақ зорлық зомбылық көбінесе енді сол өңірге келеді деген мүмкін қате пікір де шығар, өйткені мен ол өңірдегі достарым бар, ондай көп көрініс көре бермеймін олардан. Бірақ дегенмен кейбір мәліметтерді айтып жатады дейді. Әйел азаматын төмендету деген сияқты. Өйткені мынау бұл қарындасымыздың несі, буллинг енді басқа өңірде де болып жатыр. Оған мысалға кең таралған Бишімбаев кейсін айтуға болады. Иә. Екеуі ұқсас дүние. Енді ана жерде пышақ қолданды, бұл жерде ұрды, осыған айырмашылық болар шығар. Бұл енді Астанада болған жағдай ғой. Екеуі де Енді буллинг. екеуі де жоқ, буллинг қалай буллинг? Бұл жерде буллинг емес, зорлық зомбылық қой бұл жерде. Енді Бізде- буллингтан басталды емес па ол басында? Так, мен былай айтайыншы, енді өзім сарапшылығымда бытовом насилие заңы бар ғой, зорлық Иә. зомбылық. Ол жерде зорлық зомбылықтың 4 түрі бар. Жаңағы экономикалық, психологиялық, сексуалды дейді, психологиялық деген бар. Бұл жерде психологиялық қой жаңағындай. То есть бұл жерде ішкі мәдениетте былай ғой, жаңағы еркек менің айтқаным болу керек дейді ғой. Сен менікісің дейді, мені меншігім деген сияқты. Мен қалай айтамын, солай жүру керек. Қыздың таңдауы деген бұл жерде жоқ болып тұр ғой. Көрдіңіз ғой? Мен сені таңдадым, сен менің айтқанмен жүру керексің. Сен маған енді ол жерде бар ғой, күштеп, шын айту керек, күштеп алып қашып кәдімгідей болды ғой, енді сол өңірде бір кейстер болды. Жаңағындай үлкен кісілер жаңағы күштеп алып келуі мүмкін. Бұл жерде жаңағындай мәдениетте жатыр ғой ішкі. Мгм. Соны сәл сейілтуіміз керек. Бұл жерде адамның құқы мен бостандығы жоғары тұру керек қой. Ол таңдау еркі тұру керек. Иә, махаббат әртүрлі болады ғой, бірақ ол ер азаматтарға бір айтайыншы, махаббатты сәл сіздер күшпен емес, сезіммен, еркектік деген бар ғой, сонымен бағындырдыңыздар қызды. Ал күшпен ол болмайды. Ол заң бар. Сен енді адам өлтіру деген ол ешқандай мемлекетте жоқ. Күш қолдану деген де жоқ бұл жерде. Ол кәдімгі әйелдің еркекке деген, ол еркектің әйелге ғана емес, еркектің еркекке де күш қолдану болмайды. Иә. Тіпті хулиганство сөз айтуға да болмайды біздің мемлекетте. Басқа мемлекетте жоқ, біздің мемлекетте ол қолданыстағы заңдар бар. Ол жаңағы азаматтың себебі жаңағындай ішкі мәдениет болып тұр бұл же бірінші кезекте. Менің айтқаныммен көнесің деген сияқты. Қыз көнбеді, сондықтан жаңағындай енді бұл жерде азаматтың бірінші кезекте мәдениеттен бұрын психологиялық ауытқуы болып тұр ғой. Жалпы азаматтың агрессияға салынуы, пышақ ұстауы ол азаматтың ешқандай ақтауға жатпайды. Я мен кейде көремін пікірлерді. Ол қыз бала сондайға апарды дейді деген сияқты сөздер айтады. Соны комментарий жазған азаматтардың өзінің психологиялық ауытқуы бар деген сөз. Дер кезінде психологтар осылармен жұмыс істеу керек әлеуметтік желіде. Оны мен бірқатар жазғам. Кәдімгі отырып сондай пікір жазатын азаматтармен жұмыс істеу керек. Ол потенциальны әлеуетті психологиялық ауытқуы бар азамат. Қоғамға қауіпті. Қауіпті әрине. Ол сен дұрыс емес нәрсені, адамды өлтіруге барып тұрған кез келген жағдайда, бізде білесіз, Конституцияда өлім жазасы алынды ғой.
Иә. Мгм. Неліктен? Өйткені біз кәдімгі гуманды мемлекетпіз. Бұны тек қана сот шешім қабылдайды, шешім шығарады, және түрмеде ол өзінің жазасын өтейді. Өмір бойы деген сияқты. Мгм. Міне осы бағытта да көп жұмыс істейміз. Енді жаңа қылмыстық адам өлімі, мен анау профстаттан қарадым, рас төмендеу бар екен негізі. Бұл заң мен тәртіптің жұмыс істеуі ғой деген сияқты. Бірақ мынау кейде мынау байқамай өлтіріп алу деген бар, хулиганстводан бастайды. Иә. Қарап отырсақ, бұның себептері енді қарап отырсақ, бірінші себептері буллингтен бастауы мүмкін, жаңағы алаяқтықтан болуы мүмкін, біреу алдап кетеді, сосын ол жаңағы қарызын қайтару үшін Иә. барады, төбелеседі, немесе біреуге буллинг жасайды, ол сөзіне жаңа қайтарту үшін барады да ұрады, содан төбелесіп отырады, сосын байқамай өлтіріп алуы мүмкін. Бұны түп табанында мәдениет жатыр да. Жаңағындай азаматтың, мысалы, ақырын жүріп анық бас дейді ғой Абай. Иә. Сен егер сенің кемсітсе, сен басқа нетсе, сен басқаша жауап қайтар. Полицияға жүгін, сөйтіп жауапкершілік жаса азаматтарға. Айналып өт, ондай азаматтармен араласпа сен. Егер мына әлеуметтік желіде болады, мысалы мен де өзім жақсы қолданамын ғой. Бәйдеп сөздермен келеді ғой, жаңа әдеп сөздермен келеді азаматтар. Бірден блокқа қоямын да. Ол сөйтіп кез келген азамат сондай азаматтарды шектеп отырса, ол өзінің шектеліп жатқанын біледі ғой. Сондықтан солай тәрбиеленеді да. Міне адамның өлтіруге әкелген мынау өте қайғылы нәрсе. Нұрай қарындасының өте қайғылы нәрсе. Кез келген адамды өлтіруі қайғылы нәрсе. Сондықтан алдын алу үшін азаматтардың мәдениеттілігін арттыруымыз керекпіз. Мысалы қарап тұрсаңыз, мәдениет деген неден туындайды? Ол білімнен, иә, және тәрбиеден келетін дүние ғой. Мысалы жаңа Бишімбаевтың кейсін алсақ, білімді кісі, болашақпен оқыған деген сияқты. Қаншама дипломы бар, әке шешесі бірақ білімді адамның бәрі мәдениетті бола бермейді ғой. Вот осы жерде қай жерден үйлестіріледі? Міне бізде білім жүйесіне байланысты болып тұр. Мынаны түсіну керек. Мектепте кірген кезде мынандай сөздер тұрады: тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы деген Әл-Фарабидің сөзі бар. Көп мектепте жазылған, әлі де тұру керек ол. Яғни бірінші кезекте тәрбие беру керек. Бірінші кезекте. Бізде бір әттеген-ай болып жатыр. Конституцияға 30 баптың 3 тармағына жазып қойдық қой. Ата-ана баланың тәрбиесіне міндетті деген. Бірақ тәрбие деген бір философиялық ұғым да. Бізде тәрбиесіз ата-аналар бар да. Өмірге бала әкелу оңай ғой. Ешқандай күш керек жоқ бұл жерде. Бала келеді, бірақ тәрбиесіз ата-ана қалай тәрбие береді деген сияқты да. Сондықтан мынау нормада қазір мектеп тәрбиені өзінен алып тастағысы келіп жатыр да. Міне қате. Мектеп бірінші тәрбиеге мән беру керек. Өйткені ертең ол бізге не пайда береді? Білімді азаматтарды шығарамыз, бірақ ертең олар қылмыс жасайды. Қандай қылмыс жасайды? Міне сіз айтқан жаңағы әлемдік университетті бітірген Бишімбаев кейсі. Өте интеллигенцияның отбасының баласы. Қаншама әлемдік неде оқыды, үлкен мекемені басқарды. Президенттік кеңесшісі болды. Ең жас кезінде. Бірақ тәрбиесіздігін көрсетті ғой. Көрдіңіз ғой? Міне сондықтан бірінші кезекте адам баласы бірінші тәрбиемен сусындатуымыз керек. Ал тәрбиені басқа мемлекет, басқа бір ойшылдардың цитаталарын іздеп келе жоқ. Біздің ойшылдарымыздан цитаталар. Міне кеше ғана 181 жылды туған күнін тойлаған Абайдың бүкіл қара сөзімен өлеңдерін алыншы. Нақты біздің тәрбиеде 100 ғасырға беріп тұрған тәрбие ғой. Біздің қазақтың мақал мәтелдері. Жаңа айтып кеткен біздің обал болады, ұят болады, жаман болады деген сөздер болды ғой. Міне осымен де тәрбиеленді ғой азаматтар. Қазақ солай сонда. Біздің қазақтың жалпы тәрбиедегі ұстанымдары, ойшылдардың сөздері, жалпы түрлі эпостық жырлар бар, басқа да, соларды бізде әлемде үйрете аламыз да біз осымен. Бірақ біз әттеген-ай осымызды жоғалтып алдық қой біз. Осы құндылықтарымызды жоғалтып алдық. Әнімізді алайық. Біздің бүкіл жаңағы жазушылардың басқа туынды нелерін қарайықшы, бізде тәрбие ғой жатқаны. Бұл айтқан кезде. Мен мысалы қарайықшы, кейде бізде зорлық-зомбылық деген түсінік шығып жатады ғой. Енді әйел азаматтар ренжімесін. Оның қайда жатыр? Бәрі мәдениетсіздікте жатыр да азаматтардың. Құндылықтың төмендеуі, деградация әкелуі. Бізде кейбір бір пост жасаған, қарадым, 50 мың қаралым болған ғой. Мен сол кезде бұрынғы апаларымыздың өмірін салыстырдым да, қазіргі қыздарымызды салыстырдым да. Қазіргі қыздарымыз қазір технология заманды ғой. Қолмен кір жуып жатқан жоқ.
қолмен тамақ істеп жатқан жоқ керек деген сияқты. Бәрі дайын да қазіргі кезде. Ал осыдан біршама жыл бойғы апаларымыз қандай өмір сүрді былай айтқан кезде. М. Қиыншылықта болды. Бірақ осы кісілерде депрессия болды ма? Мен бір шығарманы айтып кетейінші, өзіме ұнайтын шығарма Шерхан Мұртазаның Ай мен Ай мен Айшасы. Айша. Соны қарасаңыздар, қандай қиындықта әкесі өсті. Сол кезде анасы жаңағы Айша апамыз қиындықта соғыстың жағдайында жаңағы үш бала қателеспесем өсірді да. Соны жаңа Шерхан атамыз жақсы жазып кеткен да соны. Оқып отырсаңыз кейде ана тебіреніп кетесің да, жылағың кетеді да. Ал мынау заманды қарасақ, қыздарымыз қазір бірден бытовое насилие дейді. Соны қарасақ болмайтын дүние ғой жаңағы. Сол азаматтарды кішігірім мәселеге, мысалы әйелдің 40 жаны бар дейді ғой. Иә. 40 жаны ол төзімділігінде жатыр ғой әйел азаматтың. Тек қана төзімділік емес, адам ол бір ғана күйеу емес, біздің қазақтың әйелдері анау әлемді тербеткен дейді ғой. Мгм. Әлемді тәрбиелей алған да. Бір сөзімен, ісімен. Мгм. Міне осы құндылықтар төмендеп жатырмыз да. Міне біздің қазіргі таңда мәдениетті қайтадан жаңғыртуымыз керек сияқты өзіміз М. ұлттық. Мгм. Жаңа тәрбие демекші, мысалы 90-шы жылдары біз бәріміз білеміз, аға әпкелеріміз айтады. Жалпы өзіміздің басымыздан өткен дүние. Мгм. Мектепте апайларымыз бір қатты сөйлейтін кездер болады. Жаңағы ұрып жіберетін кездер де болады. Одан жаман болмадық деген сияқты дүниелер айтады. Аға буын айтады. Аға буын айтады, иә. Енді жалпы біз өзіміздің де басымыздан өткен дүниелер ғой. Енді қатаң тәртіппен сол мектеп ағайлардың, апайлардың содан өткен адам ретінде одан жаман болмадық деген сөзді айтады, иә. Қазіргі жағдай мүлдем бөлек. Жаңағы қолыңның ұшын тигізсең, ертең саған былай полиция қызметкері келіп, жаңа заявление дайын тұрады деген сияқты не да. Бұл жерде қалай заманның өзгергені ма, немесе заңның үстемдігі басымдық алғаны ма? Әрине, заң үстемдігі бұл бізде заң, біреуге қол көтеру, тек қана ұстаз емес, жалпы кез келген азамат қол көтеріп, кемсіту, балағат сөз айту бізде жалпы не айыппұл былай айтқан кезде. Сондықтан заң үстемдігі бірінші кезекте. Енді аға буын көбінесе осы мысал қылып айтады. Енді бұл мысал ғой. Иә. Расымен ол аға буын жоқшылықпен өсті. Жаңағы тәрбиенің бір методы ғой бұл айтқан кезде, әдісі. Апайлардың несін, жаңағы ағайлардың қол көтеруі. Енді мен өзім енді сізді білмеймін, мен ешқандай ұстаздан ондай сөз естімеппін, жаңағы қол көтеру деген болсын. Бірақ дегенмен біздің кезде де болды. Бірақ кейде мен түсінушілікпен қараймын да, сол апай мен ағайлардың қол көтеріп ұрысқаны жаман болсын деген емес. Мен таныстарым бар, енді өзім сыныптастарым сол азаматтарға қол көтерсе, кейде қарап отырамын да, сол азаматтардың өздерінің кінәсінде. Дұрыс оқымаған, бұзақылық жасаған, және бұзақылықты бірнеше мәрте жасайды да. Ол ұстаздар мысалы қалай айтады еді, анандай орысша моя хата с краю деген сияқты түсінік бар ғой. Біреудің баласы менде нем бар деген сияқты қараса, тәрбиесіне араласпай, ол азамат ертең не болатын еді. Бірақ апай, ағайлар жаңағындай бұрышқа тұрғызып қойған кездер болды. Енді бұлар қазір қарасаң ол буллинг қой, мазақ етуі мүмкін. Біреу суретке түсіреді да мазақ етуі мүмкін. Ол кезде қалыпты нәрсе болды да, бірақ сол азаматтар жаман болған жоқ деп ойлаймын. Және ол бір жағынан психология ғой. Мысалы адам баласына тән қалыпты жағдай, біздің ең жақсы бақытты шағымыз ол балалық шақ емес па? Әрине. Ол жақта біз бұзақылық істедік па, біреуден таяқ жедік па, оның бәрі есейгенше есте қалады да. Және ол бөлісетін дүние. Менің ойымша сол жағынан ол адамдар сөйтіп біз жаман болмадық деп айтады. Яғни балалық шақтағы дүниелер, таяқ жеді, біреуді ұрды, төбелесіп қалды, балалармен ерегісіп қалды, қыздың артынан жүгірді деген сияқты. Алғаш рет ғашық болды. Оның бәрі біздің түпкі санамызда ең алғашқы эмоциялар сақталатын кездер ғой. Әрине. Және ең бақытты шақтар ол сол балалық кездер. Менің ойымша соған сайып келеді. Яғни біз жаман болмадық, одан да өттік деген сияқты. Тағы бір дүние, мысалы үлкендер тарапынан, қазір зумерлар көбіне айтады, бұрын үлкендер осылай істегенбіз, сенің кезінде осылай жүргенбіз, сенің кезінде былай істегенбіз, қазір жастар тәртіпсіз болып кетті деген сияқты. Менің
былай түсінбейтінім, яғни бізде мынау пробел алшақтап кетті ма жастар мен қазіргі зуммерлар дейміз ғой. Мгм. Енді біз мысалы 90-шы жылдардың балаларымыз, кішкене жақындаумыз ол поколениеға, үлкендерге. Мысалы зуммерлардың арасы алшақтап кетті ма мынау жасанды интеллекттің пайда болғанынан, цифрларының пайда болғанынан. Қазір енді көбінесе ата аналардан сұрасақ айтады, бәрі балалар телефонда отырады дейді. Жабық, Иә, интроверт болып кеткен көп иә бар. балалар дейді. Сол пробелдің арқасында осындай сөздер жүре ма, немесе оған не себеп деп ойлайсыз? Гейненің атақты сөзі бар: у каждой эпохи своя задача дейді. Әр Мгм. кезеңнің өзінің талаптары бар. Біздің заманның талабы тек қана заңға бағыну. Бітті. Осы заманның. Мгм. Бұрынғы аға буынның несіне ол өткен шақ. Мгм. Жаңағы баланы ұру, өйту, бүйту деген сияқты. Қазір заманға біз төселуіміз керек. Иә. Рас, баланы қазір тәрбиелеп жатқан әлеуметтік желі, Мгм. сотка. Балалардың мінез құлқын бұзылуы, басқа. Мен айтпаймын енді балалардың бәрі бұзылып жатыр деп. Мықты жастар көп, Иә. балалар көп. Олардың барлығы осы әлеуметтік желідегі тиімді, пайдалы, жақсы пайдалану арқылы ғана ол дамып жатыр. Бірақ кейбір азаматтар жаңағыдай жабылқап әлеуметтік желіде отырып, уақыттар бос өткізіп жатқан ол дүниелер бар, мысалдар бар. Сондықтан біз қазіргі заманға төселіп, жаңаша ойлануымыз керек. Енді біздің мынау Тургеневтің атақты шығармасы бар, «Отцы и дети» дейді. Мгм. Конфликт поколений дейді ғой. Ұрпақтың бір мынау арасындағы түсініспеушіліктер болып жатады. Біз да айтамыз келер ұрпаққа, бізден кейінгі ұрпақта одан кейінгі ұрпаққа айтуы мүмкін: біздің кезде гуглмен қарағанбыз деуі мүмкін. Иә, қазіргі ол қарамайды ғой. Ақпаратты тез, жылдам жаңағындай чат Мгм. GPT-мен қарай салғысы келеді да, жасанды интеллектпен. Сөйтіп сондықтан әр заманның өзінің талабы болады, соған бағынуымыз керек. Бірақ өзгермейтін адами құндылықтар бар. Мгм. Ол бірінші кезекте еңбек деген тұр да. Қай кезең болсын сен еңбектенесің. Өзі адамзаттың, адам баласының негізгі адамды адам қылатын бір құндылықтар бар да. Ол бірінші кезекте еңбек, тәрбие, білім. Осы құндылықтардан ажырап қалмауымыз керек. Біздің қазіргі таңда президентіміз айтқан енді үлкен межеміз бұл әлемдік дамыған мемлекеттердің қатарына қосылу. Иә. Ол тұрғыда қазақта үлкен потенциал бар. Бірінші кезекте бұл біздің интеллектуалды Мгм. қабілетіміз. Кеше ғана қарап отырсаңыз, жас балаларымыз қазір мектеп оқушылары әлемдік деңгейдегі әлемдік деңгейдегі олимпиадаларды жеңімпаз болып келе жатыр. Қазақ басқа ұлттарды бөле бермей, енді жасырған жоқ, біз статистика қарайық та, қазіргі таңда білім көрсеткішінен алға шығып бара жатырмыз. Мгм. Интеллектуалды спорт түрі дейді, шахмат. Шахматта әлемдік бестікке кіреміз, былай қарасақ. Спорттың қай түрінен алсақ та көптеген күштік, мысалы біздің мынау қыздарымызды төмендетіп жатады ғой. Кешегі енді ақсақалымыз айтты ғой, ұрғашылар бөлек отыру керек дейді ғой. Мгм. Сол ұрғаш деген әйел азаматтар қазіргі таңда шахматтан үштікте тұрды ғой қазір. М. Ең күш қолданатын, ең ауыр спорт түрі бокстан әлемдік деңгейде екінші. Екіде тұр. 2-1-де тұр. Мгм. Бұл не деген сөз? Біздің қыздарымыздың мынау несі әлеуеті зор. Мгм. Жалпы біздің қазақ әлеуеті зор да. Интеллект жағынан әлеуетіміз зор. Спорт жағынан әлеуетіміз зор. Және де ең бастысы біз технология, кәсіп игеруде әлеуетіміз де зор. Қазір қазақтың қай саланы қараңызшы, Мгм. бізде оқ бойы озып тұрмыз. Мысалы аттарын айтпай ақ қояйын, әлем деңгейде Илон Масктың қасында жүрген азаматтар бар. Мгм. Әлемдік деңгейдегі мынау корпорация бар, сол жақта қызмет етіп жүрген азаматтар бар. Үздік қазір блогер деген номинацияға қазақтың жігіті бар. Әлемдік деңгейде әншіміз бар. Көрдіңіз ба? Әлемдік деңгейде шахматистеріміз бар. Міне. Сондықтан біздің потенциалды болмайтын дүниелерге емес, Мгм. біз пайдалы әлемдік деңгейге шығатын нені мақсатты қоюымыз керек та, осы бағытта қазақ деген ұлт осы бағытта жұмыс істеу керек деп ойлаймыз. Мгм. Еңбекпен берілген тәрбие ең мықты тәрбие дейді ғой. Әрине. Иә, сол Әрине. сияқты. Жақсы. Жалпы менде сұхбаттар легі бітті. Өзіңіздің алып қосарыңыз болса, осы идеология барысында немесе бүгін айтылмай қалған әттеген-ай мынаны қосып жіберу керек еді деген сияқты сөздеріңіз болса, мархабат. Тағы да мүмкін талқылайтын дүние болса, уақыт жетеді. Енді түйінін айтсам, Иә. алысқа бармайық. Кешегі ұлы Абайдың Мгм. туған күні өтті. 10 тамыз ел болып тойладық. Мгм. Абай атамыздың өзінің бір ұран сөздері көп қой. Соның бірі 5 асыл іс білсеңіз дейді ғой. Жаңағы
бес жаман іс бар дейді. Мгм. Сол жаман істен алшақ болсақ, жаман іс. Ғылым таппай мақтанба деген өлең Иә, иә. жолдары ғой, иә. Аха. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба дейді. Құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, Бес бес нәрсе қашық нәрсеге бол, асық асық бол бол. дейді. Аха. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ дейді. Міне, Бес дұшпанын білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз дейді. иә. Міне осы сіз енді оқып бердіңіз ғой. Иә. Мен бұрын жатқа білетінмін осыны. Иә. Осы бес асыл іс пен бес жаман істен алшақ болсақ, біз жаман жақсы жолға түсеміз деп ойлаймыз. Мгм. Әдемі түйіндедіңіз. Рахмет сізге уақыт тауып келгеніңізге. Біздің жалпы қоғам үшін маңызды һәм өте қажетті дүниелер айтылды деп ойлаймын. Себебі қазір өзіңіз айтқандай, өзіңіз де бірнеше рет қайталап кеттіңіз, заман бөлек, заң үстемдігі болу керек міндетті түрде. Өйткені біз тек мысалы үйімізде өзіміз қожа өзіміз би шыққаннан бастап біз қоғам алдында өзіміздің жауапкершілігіміз болу міндетті. Солай ғой. Сондықтан өте жақсы кейстармен бөлістіңіз. Рахмет айтамыз. Тағы да студиямызда сізді көргіміз келеді, осындай жақсы дүниелер айтсаңыз. Құрметті көрермен, біз осымен Демедиа YouTube арнасында подкастымызды тәмамдаймыз. Бізге міндетті түрде жазылыңыз. Осы бүгінгі подкастта айтылған дүниелер болса, пікіріңіз болса, міндетті түрде жаза кетіңіз, бөлісіңіз. Осы Марғұлан мырза, қосарыңыз бар ма? Рахмет. Мгм. Эфирге әрдайым келіп тұрамыз.